Дүние жүзі асыға күткен «Звездные войны» киносының жалғасы Қазақстан көрермендеріне жол тартты. Күні кеше ғана өткен фильмнің Алматыдағы тұсаукесерінде ине шаншыр орын болмады. Фантастикалық эпопеяның жанкүйерлері туындыға қандай баға берді? Келесі сюжеттен білейік. Жылдың ең үздік премьераларының бірі Хан Соло фильмінің алдын ала көрсетілімінде Чубака, Дарт Вейдер және Бен Соло секілді әлемге әйгілі кейіпкерлер қонақта болды. Қару-жарағын асынып келген олар бір күнге араздастығын ұмытып, көңілді кеш өткізуге тырысты. Меня выгнали из летной академии за то, что думал своей головой. Айта кетерлік жайт, бастапқыда бұл жобаны Фил Лорд және Кристофер Миллер қолға алған. Тек студиямен және сценаристермен болған келіспеушіліктерден соң, қосы режиссер жұмыстан босатылып, бұл қызметке Рон Ховард тағайындалған. Фантастика десе, ішкен асын жерге қояр жұртшылық арасында атаңызға айналған Хан Солоның рөлін Олден Эренрайк сомдап шықты. Ал оның сүйіктісін «Игра престолов» телехикаясындағы айдаһарлар анасы Эмилия Кларк ойнаса, басты кейіпкердің жетекшісі Вуди Харрельсонға бұйырды. Жасыл түсті фонда түсірілім жасау қызық болды, себебі реквизиттер шынайы еді. Студияда жұмыс қызу жүріп жатты, сондай ақ бізді жан жақтан ғарыш кемесінің сүйреті бейнеленген экрандар қоршап тұрды. Мен бала кезден бері осы фильмнің жанкүйері болып келемін. Балалық кезімде ересек шағым да солармен бірге өтуде. «Звездные войны» фильмінің әр бөлімін мен 10 реттен көріп шықтым. Меніңше ең керемет деп алғашқы бөлімдерін айтуға болады. Бұл әр бөлімі шыққан сайын дами түсетін үлкен кино әлем. Фильмді көруге келгендер арасында жұлызды саганың жанкүйерлері ғана емес, бұл туындыны алғаш рет тамашалағандар да болды. Қалай болғанда да олардың барлығы бір ауыздан бұл фильмге жоғары бағасын берді. Ендігі пікір айту құрметті көрермен өз еншіңізде. Гүлайна Ақсұңқар, Сержан Белдаханов, Headliner.